армысыз қадірменді көрермен, білім арнасы медиа платформасындағы ой қозғау сараптамалық подкастының келесі санына қош келдіңіздер. Біз Қазақстанның білімі және ғылымы технологиялық даму салаларындағы өзекті мәселелерді ғалымдармен, зиялы қауым өкілдерімен, қоғам қайраткерлерімен сындарлы талқылауды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің подкастың қонағы Қазақстан Педагогика ғылымдар академиясының президенті, педагогика ғылымдарының докторы, академик, Әл-Фараби атындағы ұлттық университеттің және Абай атындағы ұлттық қазақ педагогикалық университетінің профессоры, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Асқарбек Қабыкенұлы Құсайынов мырза. Асқарбек Қабыкенұлы біздің шақыруымызды қабыл алып, уақыт бөліп, сонау Алматыдан арнайы келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Қош келдіңіз. Рахмет. Сонымен қатар бүгін өте осы орта білім саласындағы өзекті көпшіліктің көңілінде жүрген түйткіл мәселелерді талқылау үшін біздің хабарға со-модератор есебінде Қазақстан педагогикалық ғылымында Қазақстанның білім беру жүйесінде айтулы тұлғалардың бірі Бижан Құрманғалиевна Егенбаева екеуміз осы хабарды жүргізетін боламыз. Бүгін хабардың тақырыбы орта білім берудегі олқылықтардың себебі неде деген сөз. Жалпы орта білім беру ол бүкіл білім беру жүйесінің өзегі, соның белгілі бір іргетасы болып табылады. Сондықтан біз бүгінгі хабарымызды осы орта білім беру саласының мәселелері, оның ішінде орта білім берудің мазмұнының мәселелеріне кеңірек тоқталатын боламыз. Құрметті Асқарбек Қабыкенұлы, кеше ғана біз осы отырған үшеуміз Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрлігінде арнайы өткізілген келелі жиынға қатыстық. Оған Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Алтынбек Нұқұлы мырза қатысты, және өзіңіз қатыстыңыз, Бижан Құрманғалиевна, және мен қатысып министрліктің басшы өкілдерімен біраз мәселені талқыладық. Бұл кездесудің жалпы бастамашысы өзіңіз болдыңыз. Ол мынау ұлттық даму жоспарының әзірленіп жатқан осы үлкен программалық, яғни стратегиялық құжаттың мазмұнына байланысты сұрадағы көтерілген мәселелер бойынша өздеріңіз ұсыныс беріп, соны талқылауға арнадық. Осы әңгімемізді осыдан бастап, ұлттық даму жоспары деген атының өзі айқайлап тұр, көріп отырсыздар. Осы келелі кездесуде қандай мәселелер көтерілді, қандай өзіңіз ой түйдіңіз, қандай қорытындыға келдіңіз, қандай нәтиже болды, содан бастасақ әңгіме. Рахмет, Әділхан Төлегенұлы, осы өздеріңіздің үлкен арналарыңызға шақырып сұхбаттасуға мені ниет білдіргендеріңіз үшін мың алғыс айтқым келеді. Жаңа өзіңізді айттыңыз, қазіргі уақытта қоғамда ұлттық даму жоспары кең көлемде талқыланып жатыр. Ол 2029 жылға дейінгі арналған үлкен мемлекеттік құжат. Ғылымның, өнердің, мәдениеттің, экономиканың бәр жан жасаған саласын қамтитын үлкен мемлекеттік құжат. Соның бір бөлімі білім және ғылым деп аталады. Міне осы бөлімді Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігі мен жоғары білім және ғылым министрлігі дайындаған болатын. Сол құжатты, сол бөлімді біз педагогика ғылымдар академиясында біздің үлкен академияның член корреспондент ғалымдары талқылап, сол туралы бір пікір айту жөнінде шешім қабылдадық. Сол шешімді біз жоғары жаққа жіберген болатынбыз, министрлікке де жіберген болатынбыз. Міне соған байланысты кеше талқылау өттің, өзіңіз айттыңыз. Рахмет, айтамыз оқу ағарту министрлігіне, сол біздің жіберген ұсыныс пікірлерімізге мұқият қарап өз пікірлерін айтқан үшін. Шындық алғанда кереңірек қарайтын болсақ, білім және ғылым саласы әрине өте ауыр күрделі сала. Білім саласын айтатын болсақ, онда балабақшадан бастап жоғары білімге дейін ғылымның сан салаларында әрине Қазақстан халқының жартысына жуық сол салада еңбек етеді деп айтуымызға болады. Бұл салада егемендік алғаннан бері
көптеген біраз дүниелер жасалды. Енді оның бәрін айтып жату қажет болмас, халық өзі де біледі. Тек соңғы жылдарда ғана мысалы, мұғалімдердің статусы көтерілді, еңбекақы көтерілді деген сияқты. Ғылым мен білімге бөлініп жатқан қаражат мөлшері көбейтіліп жатыр. Жайлы мектеп, айта берсе тізбектеп дүние көп. Әйтсе де, бұл өте ауыр күрделі сала болғаннан кейін, әрине бұл салада әлі шешімі жатқан проблемалар бар. Ол оны қоғам да біледі, халық та біледі. Міне осы әр уақытта өзінің бір шешілетін проблемалар болады. Біз осы құжатты мұқият зерттей отырып, дәл қазіргі уақытта осындай мәселелерді шешкен дұрыс-ау деген ойларымызды түйіндеп жіберген болатынбыз. Ол арада кеше соны байланысты талқылау өтті, біраз ой пікірлер айтылды. Дегенмен талқылау жақсы нәтижелі болды деп мен ойлаймын. Жақсы, енді Гүлжан Құрманғалиевна, сізде сол жиынға белсенді қатысып, өзіңіздің ой пікіріңізді айттыңыз. Бұл енді бірінші рет емес, өзіңіздің белсенді көзқарасыңыз, белсенді азаматтық позицияңыз деп айтайық. Осы білім саласының кез келген мәселесі бойынша көтеріп жүресіз, себебі мықты методист, ғалым. Бірақ әрбір жиын өзінің бір қорытындысын шығарып отырады. Кешенді Асқарбек Қабекенұлының ұсынысымен болған жиында бұл білім саласының тұғырынан бастап сұраққа біраз жауаптар іздедік. Ал қалған шаруаның бәрі енді айтылып жатыр ғой. Ал енді біз тәрбиелі ұрпақ қалыптастырамыз десек, жан жақты жетілген білімді азаматтарды өсіреміз десек, түсу қиындап та келе жатыр, күрделдеп жатыр, жан жақ талқыланып та жатыр. Бұл біз мынау құндылық бағдарлы білім беру дегенді ұрандап кеткен сияқтымыз. Ал құндылық деген не? Ол мазмұнға негіз болса, оны қандай формада, қандай форматта болады, қай жерде тұрады деген нәрсенің барлығына біз қазірден бастап мән беретін болсақ, әрине онда біз аса бір қателесе қоймаспыз деген ойдамыз. Ол әрине нормативпен бекітілетін дүние. Ол бекітілмесе, оның бас айқын ашылмаса, онда ол нормативті іске асыратын тұлғалар ол шашыратып алады бұл мазмұнды. Сондықтан біздің айтып жүргеніміз, мына ұлттық құндылықтар академиясының құрамында отырған бір топ ғалымдардың айтып жүргені, бәріміз талқылап жүргеніміз, ұлттық құндылықтарды түгендейік бірінші. Атауын атап, негіздеп, айқындап, мазмұнның бағытын айқындап беретін болса, енді сол мазмұнға құрылған оқулық жасалатын болады. Біздің айтып отырғанымыз, ұлттық құндылықтарға негізделген мазмұн құрамыз десек, атаулы құндылықтарға арналған мазмұн құрылу керек. Ол кезде бір нәрсеге көз жеткіземіз деп ойлаймын. Егер біз оқулыққа дейін жетіп, оқулыққа кіретін мазмұн қандай болу керек, қандай шығармалар тұрады, біздің классик шығармаларымызбен, жазушыларымыздың шығармаларымен бүгінгі жас жазушылардың шығармаларын екеуін қалай тоғыстырамыз? Мәселе енді соны стандартқа енгізу. Шынында да бұл өте күрделі, үлкен әдіснамалық көзқарасты соған бір талап ететін нәрсе ғой. Айта берсек шеті. Енді Асқарбек Қабыкенұлы, мынау қазіргі мемлекет басшысының өзі ұлттың жаңа сапасын қалыптастыру деген идеяны айтып отыр ғой. Енді ол әділетті Қазақстан, адал азамат дедік, соның барлығы бір-бірімен астасып жатқан. Яғни кешегі ұлттық даму стратегиялық жоспары бұл енді алдағы уақытқа 29 жылға дейін. Сонда менің көзқарасымда сол ұлттың жаңа сапасын қалыптастырудың бірден бір құжаты осы ғой енді. Яғни ұлттық даму жоспары сол ұлттың жаңа сапасын қалыптастыруға қызмет ету керек. Жаңа сапаны қалыптастыратын ол білім беру жүйесі. Осы тұрғыдан алғанда білім беру жүйесінде қандай үлкен-үлкен өзгерістер болу керек деп ойлайсыз? Өйткені мына реформа деген мәселе, оны енді мемлекет басшысының өзі білім беру жүйесінде жүйелі және ойластырылған реформа қажет деп айтты. 20-шы жыл айтқан. Одан бері мына экранға шығарсаңыз, Сарбинас. Сол келесі слайдта. Міне осы жерде осы реформалар. Ал енді елдің арасында білім саласында неге бір реформа көп деген сияқты. Сенім кеңесінде құрылтайда айтылған үлкен елбасы, президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сөзі білім саласында байқап отырсыздар міне. Білім саласындағы халықаралық деңгейде дамыған айтарлықтай артта қалғандығын айта отырып,
солардағы үлкен проблемалардың бірі қаражат болса, екіншісі аса маңызды жүйелі әлі ойластырылмаған реформалардың жоқтығы деп нақты айтқан болатын президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Өзіңіз айтқандай, расында да болады, өте үлкен ой бар, терең ойланатын дүние айтылды. Себебі біз кішкене тереңірек баратын болсақ, білім беру жүйесі қандай жүйе десек, білім беру жүйесі өте күрделі жүйе. Қандай жүйе күрделі жүйе болмасын, сол жүйенің жүйе құраушылары болады. Сонда жүйенің сапасын көтеру үшін оның жүйе құраушыларының сапасы көтерілу керек. Демек біз орта білім беру жүйесі осындай осы уақытқа шейін көтерілмей жатыр, келе жатыр десек, онда ойлануымыз керек, неге деген бірінші сұрақ туындайды. Біздер өзіңіз айтқандай, еліміз егемен алғаннан бері шын мәнінде өте көптеген реформалар болды. Демек сол реформалар нәтиже бермей отыр деген сөз. Күтілген нәтижелердің деңгейінде шықпай отыр жүргізіліп жатқан реформаларымыз. Себебі неде деген сұраққа барған уақытта жаңағы мен айтқан ойды жалғастыруға болады. Келесі слайд. Мысалы міне Қазақстандағы білім сапасының деңгейі қанда дейтін болсақ, бір ғана PISA зерттеуін алатын болсақ, мұнда үш математикалық жаратылысы оқу сауаттылығы негізінде анықталады. Мен жерде көріп отырсыз, экономикалық ынтымақ даму ұйымы елдерінің орташа балы көрсетілді. Қазақстанның балы және озық елдердің балы. Қарап отырсаңыздар, Қазақстанның 22-ші жылғы Қазақстан оқушыларын көрсеткен балдарының өзі осы көрсеткіштен төмен болып отыр. Келесі слайд болады. Келесі слайд. Ал енді сол Қазақстанның өзінің білім сапасы деңгейін қарайтын болсақ, мен жерде біз 5 рет Қазақстан қатысты, 15-ші жылы. Бірақ 15-ші жылы есептелінбеді, Қазақстанда қателік кетті. Енді осында біз 22-ші жылғы көрсеткішті қарайтын болсақ, егер де 18-ші жылмен салыстырсақ, Қазақстанның алған орындар бірталай жақсы. 41-46 орын, 53-49 деген сияқты. Яғни кей жерде балдардан жоғары, бірден төмен 18-ші. Ал енді осы көрсеткіштер 12-ші жылғы көрсеткішпен салыстырсаңыз, 12-ші жыл, бұдан 10 жыл бұрынғы көрсеткішпен. Онда біздің көрсеткіштеріміз өтіп кеттіңіз слайдта. Жаңағы тұра берсін. Біз өзіміз айтамыз, Сарбинас, ауыстыру. Келесі слайд. Келесі слайд. Аха, осында тұра берсін. Міне соның өзінде 10 жылғы көрсеткіштен жоғары емес. Енді бұл арада тағы да бір айтатын дүние бар. Мынау PISA зерттеулері 6 деңгейлік тапсырма негізінде жүргізіледі. 6 деңгейлік. Ал енді сол қазақстандық қатысқан оқушылардың 5-6 деңгейдегі тапсырмалардың орындауын қарайтын болсақ, 5-6 деңгейдегі тапсырмаларды Қазақстанда осы PISA қатысқан оқушылардың 3-4% ғана орындаған. 96-97% орындай алмаған. Демек бұның өзі біз Қазақстанда оқушыларға терең жақсы білім бере алмай отырғанымызды көрсетеді. Келесі. Енді осы мәселелердің бәрін сіз монографияңызда жазып өттіңіз, осы кітабыңызды көрсетіп кетсеңіз, ел жұрт біле отырсын. Иә, оны қазір айтайын. Мен енді компаративист ғалым ретінде 30 жылдан артық уақыт әлемдегі Қазақстандағы білім беру жүйелерін зерттеп келе жатырмын. Әрине, мен терең ойландырады. Жаңа өзіңіз айтып отырғандай, білім сапасы неге төмен? Өзіңіз бүгінгі тақырыпты да қой, орта білім оқулықтардың себебі не деген сұрақ бүгінгі дәл біздің тақырыбымыз. Орта білімдегі оқулықтардың себебі не деген? Мені көптен ойландырды. Себебі неде? Не істеу керек деген сөз. Міне осындай сұрақтарға жауап беру үшін мен ұзақ жылдар бойы еліміздің орта білім беру жүйесінің дамуын, әлемдегі озық елдердің орта білім беру жүйесінің дамуын зерттедім. Соның негізінде осы сұраққа нақты жауап беру үшін көптеген ізденіс жұмыстарын жүргізіп, соның негізінде міне биыл орта білім беру сапасын көтерудің ғылыми практикалық орта білім беру сапасын көтерудің ғылыми практикалық негіздер деген научно-практическая основа повышения качества среднего образования деген орысша қазақша кітаптар шықты. Осында сол жаңағы сұрақтардың көптеген жауаптары бар. Сондағы кешегі біздің көтерген түйінді сұрағымыздың бірі, біздің педагог ғылымдар академиясындағы ғалымдардың көтерген, осы президентімнің сөзінен туындайды, жүйелі және ойластырылған реформа деген не? Міне соған біз, мынау қазіргі мен айтып отырғандарым сол осы сұрақты көтердік біз. Яғни орта білім беру жүйесі өте күрделі жүйе болғаннан кейін, көріп отырсыздар, 8 жүйе құраушысы бар. Енді мүмкін
сіздер айтатын боларсыздар, бұл бұрыннан да белгілі осы бағыттарда жұмыстар жүріп жатыр деп. Бұл арада бір түйінді дүние бар. Мына соңында тұр. Әр жүйе құраушының сапасын ғылыми практикалық тұрғыдан көтере отырып, жұмыс жасау арқылы ғана орта білім сапасын көтеруге болады. Яғни жаңағы елбасы айтып отырған жүйелі жаңағы ойластырған реформаны осы негізде жүргізу керек. Ал енді бұл түсінікті, енді қалай деген сұрақ туындайды. Осы арада мен бір қызық әңгіме айтайын. Енді білім саласын күрделірек те болар. Мысалы, білім саласын сапасын көтергенде, көтеру деген мәселе болғанда, біз Қазақстанда 7,5 мың мектепте оқып жүрген 3,5 миллион баланың білім туралы айтып отырмыз. Ол аз дүние емес. Өз ойлап қарасаңыз, бір сыныптағы баланың, бір мектептегі 1,5 баланың білім сапасын көтеру оңай емес. Ал 3,5 миллион баланы. Ал енді осыған мен атай жағын айтайын. Мысалы, бір шелек лай су бар дейік. Бір шелек лай суды тазарту үшін алдымен нені тазартып үйренуіміз керек. Менің ойымша біз сол лай судың бір тамшы суын тазартып үйренсек, бір тамшы судан кейін 10 тамшы, 100 тамшы, 1000 тамшы суды тазартуға болады. Ал олай болай болатымызда миллиондаған балаға барайық. Айтайық, 5-ші сыныпта 300-ден артық 1000 бала оқиды дейік. Сонда 300 мың баланың 5-ші сыныпта оқып жүрген білім сапасын көтергенде, соны өлшем бірлік есебінде нені алуға болады? Біз енді 300 мың баламен бірдей эксперимент жасай алмаймыз ғой. Ал егерде мысалы бір сыныпты алсақ 25-30 бала. Солардың сапасын көтерсек, онда соның негізге алуға бола ма? Онда айтар едіңіздер, жоқ, ол аздау болады. Ал егерде 30 сынып алсақ, яғни 750-900 бала алсақ, сол 750-900 баланың білім сапасын көтеруді қолымыз жеткізетін болса, онда біз қалған 90 мың баланың білім сапасын көтеруімізге болады. Міне мынау формуланың түйіні сол жаңағы білім сапасын көтеруді негіз ретінде алған. Айтайық, біз 30 сыныпты алатын болсақ, сол 800 балаға осы әр түрлі білім сап құраушылары сол 900 балаға негізінде көтерілу керек. 900 балаға негізінде. Сонда осы 8 құраушы 900 бала негізінде жұмыс жасатып, соны көтеретін болсақ, онда біз осы негізді алып отырып, Қазақстандағы барлық 5-ші сыныпта оқушылардың білім сапасын көтеру болады. Міне бұл ғылыми негізі осы. Иә, сапа ғылыми тетігі табылады. Ал енді осы қаншалықты қиын, осы уақытқа шейінгі реформа мысалы неге нәтижелі жүрмей жатыр деген сөз. Міне мынаның екіншісін ғана айтайын, жаңа өздеріңіз айттыңыздар, оқулық жөнінде, оқу әдебиеті. Осы 8 құраушының біреуі ғана. Иә. Академик Калмогоров. Бір жақсы оқулық жасаудың қиындығы бір реактив ұшақ құрастырумен бірдей деген. Мына әрқайсын соны сіздер білім сапасы мен стандарт туралы айттыңыздар жаңа. Оның да қиындығы сондай. Сонда қарап отырсаңыз, Қазақстандағы 7,5 мың мектептегі оқып жүрген 3,5 миллион баланың білім сапасын көтеру қиындығы 8 күрделі реактив ұшақ құрастырумен бірдей. Бұл жеңіл ма? Қалай жеңіл болады? Міне елбасының айтып отырған, еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың айтып отырған ойластырылған жүйелі реформа жасау деген нәрсе осы орта білім сапасын көтерудің ғылыми негізде жүйелі бару керек деген астында терең ой жатыр. Өте жақсы. Өте терең ой бар. Сондықтан біз кеше айттық, қазір дедік, осы 2020-2029 жылғы ұлттық даму жоспарында біз осы ел президентіміздің айтып отырған жүйелі және ойластырған реформа жүргізу жөніндегі мәселені қосайық. Әрине, бұл реформа бір күндік болмайды. Себебі оған барлық дамыған елдерде, мен компарасы қалым ретінде оны білем, реформа 8-10 жылда бір ақ рет жүргізіледі. Себебі қандай болмасын, реформа жүргізгенде ол реформа басталғаннан кейін оның нәтижесі берілу керек. Сіз балаңызды бірінші класқа берсеңіз, сіз 2 жылдан кейін оның білімін анықтай алмайсыз ғой. Ең болмаса балаңыз бастауыш мектеп немесе орта мектеп бітіру керек. Дұрысы 9 жыл. Сонда сіз көресіз жасаған жұмыстардың нәтижесі. Сондықтан бұл реформа біздің ойымызша алдымен дамыған елдердегі сияқты. Бұнда реформа жүргізу үшін тиянақты ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілу керек. Соның негізінде осындай реформа жүргізудің концепциясы және де оның кешенді жұмыс жоспары жасалынып, сонан кейін жыл сайын бір ғана сыныптан алып соның білім сапасын көтеріп отыру. Жақсы. Мүмкін айтатын шығар көп адамдар, 12 жыл бап болып көтермеді. Жоқ. Егер болған ол 2016 жылы, 18.
16-та басталды ғой. 16-та басталды. Жаңартылған білім беру жүйесіне көшу. Бұл шын мәнінде үлкен реформа болды деп есептеуге болады. Себебі білім берудің осы айтып тұрған құраушыларының көпшілігі өзгеріске ұшырады. Солай ғой, Бижан Құрманғалиевна мысалы. Енді осы реформаның нәтижесі қандай болды? Қай жерде әттегенай болды, әлде ол бір керемет реформа болды? Осы туралы Бижан Құрманғалиевна, өзіңіз ойыңызды айтып кетсеңіз, Асқарбек Қабыкұлын жалғастырамыз ғой сосын. Иә, бұл реформа шынымен үлкен өзгеріс әкелді. Ол мазмұнға да, ол ұйымдастыруды да, оқу тәрбие процесін, ол педагог қауымның бүкіл біліктілігін арттыру мектепте оларды даярлауға да және олардың білімін бағалауға да үлкен әсерін әкелді. Рас. Оқулықтар түгел өзгерді ғой. Оқулықтың барлығы түгел өзгерді. Иә, біз мынау әлемдік стандартқа қарай бір қадам жақындадық жалпы. Ал енді өзі әрбір реформаның өзінің басталуы бар, барысы бар, оның аяғы бар ғой енді. Енді біз соның аяғына да жақындап қалдық. Бірақ барысындағы әңгімелер әртүрлі, енді қиындықтар да болды, күрделі жағдай болды, қуанатын жағдай да болды. Жалпы педагог қауым қазір әлі де жетіледі деген үмітпен келе жатырмыз. Бірақ осындай бір сұрақтар әліден базалайды. Ал енді білім мазмұнын құру кезінде түрлі сұрақтар болды, түрлі мәселелер болды, әлі де бар, әлі де шешімін таппай келе жатыр. Бірақ мына жаңартылған, жетілдірілген нормативтерде бұл өзінің жолына қояды деген үміттеміз. Енді қазір жаңа стандарт жасалып жатыр ғой. Осы стандарт, егер осы жаңартылған білім мазмұнының одан жетілген бір келесі этапына, келесі кезеңіне өткен тұсын байқайтын болса, или көрсететін болса, онда біз бұл реформадан белгілі бір бағыт алғанымызды байқаймыз. Бірақ адамдар реформа дейтін болса, десе қорқатын болды, шошитын болды, тағы қандай өзгеріс келе жатыр, тағы не болады деп, ол осы тақырыпты қозғаған сайын адамдар үрейлене беретін болды. Сондықтан да біз көбінесе жаңағы кешеде отырыста да мысалы айтты ғой басшылар, жалпы бастама деп айтқанымыз дұрыс шығар. Болашақта жақсы бастамалар болатынына сенемін. Асқарбек Қабыкенұлы, сіз кешегі отырыста жалпы қазіргі жаңартылған білім беру мазмұнына көшіп өте үлкен ауқымды реформа жүргізілгенмен біз түпкі нәтижеге қол жеткізе алмадық деп айттыңыз. Ол мына білім білік дағды парадигмасынан шыға алмадық деген. Бұл енді басты мәселе ғой. Басты мәселе. Осы туралы айтсаңыз. Келесі слайдты көрсетіңізші. Міне мына жерде біз әлем елдерінде үнемі білім саласында салыстырамыз ғой. Қай елдердің білім сапасы жоғары, қалай ол елдер сондай жоғары сапаға жетті деген. Міне осы сұрақты біз өзімізде өзімізге қойып мынадай зерттеу жүргіздік. 2003 жылдан бастап PISA зерттеулерінде алғашқы 15 орын алған елдерді анықтадық. Міне осы жылдардың ішінде 25 ел алғашқы 15 орындан иеленген екен. Келесі айтты қойыңыз. Міне осы елдердің ішінде, осы елдердің ішінде сол 20 жылында бойы алғашқы жақсы нәтиже көрсеткен елдер мен алдарыңызда көрініп тұр. Сингапур, Макао, Жапония, тағы да Польша елдері. Осы елдерді қарайтын болсақ, қалай енді сұрақ. Бұл елдер қалай жоғары бейім сапасына қол жеткізді? Негізгі сұрақ. Сол алғашқы сұрақ оның білім моделіне келеді. Міне қарап отырсыздар, барлық елдерде 12 жылдық білім 6-3-3 моделімен жұмыс жасайды. 6 бастауыш мектеп, 3 орта, 3 жоғары мектеп. Ал Қазақстанда біздер 11 жылдық білім мектеп, 11 жылдық мектеп, 4 жыл бастауыш мектеп, 5 жыл орта, 3 жыл жоғары мектеп. Міне ең үлкен түйінді мәселе осы жерден басталады. Ал бұл модель балалардың білім бергенде психофизиологиялық даму ерекшелігі ескеріліп барып жасалынған модель. Енді қарасаңыз, міне 6 жас, 12 жастағы бала орта білімде негізгі білім пәндері басталады, ғылыми пәндері басталады. Сонда 12 жастағы, 13 жастағы бала ғана сол ғылым пәндерін меңгере алады. Ал әр жақта, ал Қазақстанда 4 жыл 10 жастағы бала, 11 ол ғылымның негізін меңгере алмайды, психофизиолог даму ерекшелігі жетпеген. Міне осы арадан келіп білім сапасының төмендеуі басталады.
Біз Қазақстанда жаңыз ғана, біз Қазақстан ғана осында 4-5 екі моделмен отырған. Асқар Бекайұлы, 5-ші сыныпқа өткенде балдардың білім сапасы бәрі құлдырайды ғой, оның өзі практика көрсетіп отыр ғой. Енді өйткені ол баланың 5-ші, біздегі 5-ші сыныпқа келген бала, оның психофизиологиялық даму ерекшелігі, ол жаңағы ғылыми пәндерді қабылдауға дайын емес. Ал дамыған елдерде солай. Енді тағы да бір ғана сөз айта кетейін. Сол жоғарыдағы оны осы арада енді сіздер көп түкені айтасыздар. 12 жылық дегенде халық шошиып көбеңіп тұрады деп. Олай емес. Мен Тақауда Түркістан министрліктің тапсырмасымен Шымкент қаласында болдым. Түркістан облысында болдым. 500-дей адам жиналды. Сонда менің қойған сұрағым Қазақстанның білім сапасын қалай көтеруге болады? Оның не қандай жұмыстар жүргізуіміз керек? Дамыған елдер қалай білім сапасын көтеруге қол жеткізді деген сұраққа барғанда, мен мысалы мынау жоғары жақтағы жаңа ойландырып отырған. Соңғы 2 дегенге көңіл аудардым. Бізде қазір 10-ші 11-ші сыныптарда бағдарлы білім дейміз. Шындап келгенде көп бағдарлы байқалмайды жерде. Пәндердің айырмашылығы арақтылық аздар. Ал неге дамыған барлық елдерде міне 3 жыл жоғары білім? Осы ойланып қараңыздаршы. Мен қарапайым ғана бір ғана мысал айтайын, қарапайым мысал түсінікті болсын. Мысалы, біздер техникалық оқу орындарда Қазақстанда ғылыми техниканы дамыту керек дейміз. Әрине, біз техникалық университеттерде балаларға жақсы білім беруіміз керек. Бірақ ол көптен бері айтылып жүр. Қазақстанның бірде-бір техникалық университеті ғалым инженерлер дайындамай отырмыз. Себебі неде? Себебі ол университеттерден емес. Дамыған елдерде, мысалы, техникалық университеттерге баратын балалар 10-ші, 11-ші, 12-ші сыныптарда келешекте жақсы техникалық университеттерде оқып, терең білім алу үшін қажетті білімді мектепте жинайды. Физика, математика пәндерін тереңдетіп оқиды. Барлық салалар бойынша. Сонан кейін барып, 3 жыл оқып дайындалғаннан кейін балалар өзінің жаратылыстану, қоғамдық, техникалық мамандықтарын терең меңгере алады. Ал бізде дайындықсыз 2 жыл арнай дайындықсыз келген бала техникалық университетке келгенде әрине ол техникалық терең білім бере алмайды. Міне осындай дүниелер көп. Сондықтан жаңа бұл білім моделіне қатысты. Енді жаңа өздеріңіз айтқан білім мазмұны. Мынау білім мазмұнында екі парадигма бар. Білім білік дағыт парадигмасы және нәтижеге бағдарланған білім беру парадигмасы. Мен осыны өткенде де айттым, тағы да айтам. 1988-89 жылдары Прибалтика елдері сол білім білік дағды парадигмасынан балалардың құзыреттілігін қалыптастыратын, мектепте рухани адамгершілік тәрбие беретін, білімді өмірдегі жағдаяттарымен негіздеп беретін, нәтижеге бағдарланған білім беретін парадигмаға ауысты. Мен олардың біраз білім саласының жетекші жақсы басшыларын білемін, мен сөйлестім. Олар шынын айтты. Біз халыққа көп түсініктеме жұмыстарын жүргіздік. Бұл парадигма, бұл білім реформаның өте ауыр болатынын айтты, халық түсінді, қолдады бізді деп. Сол елдер сол жылдары, бұдан 25 жылдай бұрын уақыт бұрын сол парадигма өтті. Қазір қарап отырсаңыздар, сол елдер мынау дамыған елдердегі алғашқы мынау оннан кейінгі орындарда жүр. Ал біреуісі Эстония. Міне қалай шығып кетті алға. Эстонияның нәтижесі өте жақсы. Бұрынғы уақытта мысалы Финляндияны айтатын болатын Америка, Еуропа елдерінің эталоны деп. Қазір Эстония алға шықты. Сол Эстония бұл 20-25 жыл бұрын сол білім білік дағды парадигмасына кетті. Бұрынғы кеңестік одақта болған. Сол кезде үлкен қиындықпен Советтер одағы оны жібергісі келмеді. Бірақ барлық Прибалтика елдері өздері соған төтеп беріп, өздері шешім қабылдап сол парадигмаға кетті. Енді осы енді түсінікті ғой. Ал енді біздер міне әлі сол парадигмаға өкінішті орайшы толық ауыса алмай отырмыз. Осы арадан келіп, жаңа сіз айтып отырғанда білім мазмұнындағы үлкен проблемалар туындайды. Егер де біз осындай терең балалардың өмірдегі жағдаяттары, мына менің монографиямда зерттеулер де бар. Осы монографияда зерттеулерде мен мысалы осы сол білім білік дағды парадигмасын өткен тұп, Ұлы Британия елінің пәндерін қарастырдым. Сонда қарағаныңызда сол елдерде пәндер біздегі де өте терең ғылыми негізде бермейді. Енді қарапайым сұрақ. Мысалы, біздерде қазір пәндер химия, биология болсын, физика пәндері 7-ші сыныптан бастап терең ғылыми мағынада беріледі. Күрделі беріледі. Өзіңіз айтып қараңызшы, сонда мектепте оқитын барлық бала келешекте физик бола ма, химик бола ма, биолог бола ма? Химия пәндері өте терең. Біз Менделеев элементтерінің бәрін оқимыз.
терең оқимыз. Ал енді сұрақ қояйын. Сол мектепті бітіргеннен кейін қазір қарапайым өндірісте жүрген адамдар сол химия алған білімдерін өмірдегі жағдайда қаншалықты пайдаланып жүр? Екі түрлі қарапайым сабын берсе қолына, сыртында формулалар жазылған. Сол сабынның формуласына қарап отырып бір-бірінен айырмашылығын айта ала ма? Деген сияқты көптеген бұның бәрі білімнің қым терең ғылыми негізде кетіп қалатыны, ол ауыр болатыны балаға. Енді сонда дамыған елдер оны жаңағы қарапайым өмірдегі жағдаяттар мен адамгершілік тәрбиенің білім беріп отыр. Міне бұл парадигмаға көшу керектігі туралы мен де кеше осы мәжілісте айттым. Оны жалпы қабылдау бар, түсінді, бәрі айтады. Расында да біз білім білік дағыты парадигмасынан кетуіміз керек деген, біз келісеміз деген сөз көптен бір айтылып бәдір. Мен ойлайым, енді осы сөздің бір нәтижесі болады. Мен үшін толықтырып кетейін, е? Рас, біз бұл модельдермен бір уақыт, біраз уақыттан бер таныспыз ғой, біз енді бұл әлемдік стандартты өте алмай жүргелі қанша уақыттан бер. Сондықтан бір уақытта біз 5+5=2 деген құрылыммен жасадық. Осы 12 жылдықтың бір жобасын жасадық. Ондай эксперименттен өткіздік. Сол кезде де біз мына осы білім білік дағды парадигмасынан өтеміз деген алғашқы талпыныс болды, өздеріңіз білесіздер. Я құзыреттілікке бағдарланған, негізгі нәтижеге бағдарланған білім беру дегенде сол кезде де біраз жерге дейін бардық, экспериментте біраз жүріп. Мазмұн енгізгенде тура осы әңгіменің бәрін айттық. Біз білім білік парадигмасынан, әлі құзыреттілік парадигмасына өтуіміз керек, балалардың функционалдық сауаттылығын арттыруымыз керек. Енді ол реформаны бітіріп нәтижесі қайда? Біз әлі сол деңгейде қалып қалдық па, әлде бір өзгеріс болып, бір белгілі бір нәтиже болды ма? Мен соны білгім келіп отыр да. Әлде біз сол 11 жылдықтың қарамағында қалып, нәтижеге жете алмай қалдық па? Енді оны ел түсіну үшін біз не істеп отырмыз деген сұрақ қой енді. Енді оны мен жаңа да айттым, тағы да айтайын. Міне біз әлі толық білім білік табар парадигмасына көшкен жоқпыз. Әлі сол парадигмадамыз. Сондықтан президентіміз айтқан, ойластырылған жүйелі реформа міндетті түрде білім мазмұнынан басталу керек. Бір парадигмадан бір парадигма көшуге басталу керек. Ол оған бірі ол тағы да халық бұларда 12 жылдық дегеннен қорықпау керек, түсінікті айтайын мен. Бұл 12 жылдық білім әлемде бар, енді өздеріңіз көріп отырсыздар. Дүниежүзінің барлық 70-80 елдері, біраз пайыз елдері осымыз отыр. Бұл арада бүгін ертең өтілмейді. Бұл арада алдымен, егер де осы жөнінде үлкен саяси шешім қабылданса, алдымен 1-2 жыл оның мұқият зерттеу жұмыстары болады. Бұл өте күрделі ғылыми проблема. Одан кейін оның концепциясы жасалынады. Одан кейін оның жұмыс кешенді жұмыс жоспары. Сонда 1 жылдан кейін барып өткенде, сонда 12-ші сынып, бұдан кейін 12-13 жылдан кейін ғана қосылады. Мен осыны ойластыруымыз керек. Кей уақытта кей адамдарға сұрақ туындайды. Қазір мектеп жетпей жатыр, 12 болса тағы да жетеді. Кешіріңіз, 12 жылдыққа өту үшін, шын мәнінде Қазақстанда 12 жылдық мектеп болу үшін әлі 12-13 жыл уақыт керек болады. Осыны ойластырғанымызды білгеніміз. Біз құрылым туралы айтып отырмыз да, ол рас. Мысалы, Жапонияның ғалымдарынан сұрағанда, Жапонияның мынау өте мықты дамуының феномені, экономикалық және экономическое чудо дейді ғой. Осы таңғажайып жетістіктерінің сыры не дегенде педагогтар жауап беріпті. 6 жылдық бастауыш білім беру жүйесінде деп. Енді күтпеген жауап қой. Шын мәнінде осы 6 жылдық бастауыш. Ал неде ол жай цифрда ма мәселе? Мәселе цифрда 6-3, 5-4-3, 5-5-2 емес, оның ішкі мазмұнында емес па? Енді мен ішкі мазмұнында. Осы туралы көбірек айтсақ біз. Яғни неге ол 6 жыл? Яғни біздегі мына Қазақстандағы 4-5-2 деген ол баяғы кеңестік дәуірден келатқан, біз содан шыға алмай жатырмыз. Біз Кембридж моделіне көштік, Назарбаев зияткерлік мектебі ұсынды, бірақ осы құрылым өзгерген жоқ, 4 болып қалды. Ал енді бастауыш білім беру, оның үстіне біз 6 жасар баланы апарып 4 классқа тығып қойдық, 10 жастан бастап орта буынға көшетін бұл жаңағыдай. Сондықтан біз мазмұнды өзгертпей, құрылымды өзгертпей, жалпы идея күйінде қалды да, біз нәтижеге жете алмадық. Сондықтан мәселе цифрда да үлкен мәселе бар. Бастауыш неге 6 жыл? Себебі бүкіл барлық ұлттық мүдде, ұлттық тәрбие, ұлттық болмысты қалыптастырады, тілді қалыптастырады, оның бүкіл психологиялық күш қуатын қалыптастырады. 6 жыл соған кетеді. Сосын барып орта буында белгілі бір академиялық білім беріледі.
3 жыл тек қана жаңа өзіңіз айтқан мамандыққа. Мәселе осында жатыр ғой. Яғни мазмұн айналып келгенде біз мазмұнға келеміз. А біздің мына 4-5-2 болған бөліп отқан жоқ. Ал енді жаңартылғанда не болды? Енді жаңа Жапония туралы бір ауыз сөз айтсам, Жапонияны басқа біз мына кітабымызда, монографиялық еңбегімізде осы жаңағы осы елдердің білім сапасы қалай жоғары деңгейге көтерілді деген сұраққа бардық. Біздің зерттеулердің негізінде осы елдердің бәрінде негізгі басты екі мақсатқа көңіл бөледі екен. Бірінші, бал оқушыларға рухы, адамгершілік, ұлттық тәрбие беру. Тәрбие бірінші орында. Екінші, лайықты адам ғана ұстаз болу керек. Міне мына қарасаң қараңыздаршы, осының бәрі біздің тәрбие болған оңтүстік елдер ғой. Мына ішінде Франция, Ұлыбритания жоқ қой. Сондықтан Жапон елінде, өзіңіз дұрыс айттыңыз, мен ол жақта болғам, ол туралы жаздым. Шын мәнінде бастауыш сыныптың негізгі мақсаты жастарды дамыту, рухани адамгершілік тәрбие беру. Ұлттық рухани адамгершілік тәрбие беру. Ал осы тұрғыдан келген уақытта жаңағы өзіңіз айтып отырған біздің 16 жылғы реформада, білім саласында жүргізілген реформада осы тәрбие мәселесі ақсап тұр. Ұлттық рухани тәрбие беру мәселесі әлі сол деңгейде шешілмеді. Міне оны біз ашық айтуымызға болады қоғамда. Сондықтан біз осы мәселесінде тек қана ол 6 цифрдің маңызы зор, 6 деген. Бүгін жаңа мен айтып отырмын, адамның психофизиологиялық даму ерекшелігі. Ал екінші жағынан сол алғашқы 6 жылда біз былайша айтқанда қазақ баласын шын мәнінде отанын сүйетін, халқын құрметтейтін, ұлттық салт дәстүрді жақсы білетін, қазақ тілін меңгерген, былайша айтқанда көкірегі ояу, жүрегінде қазақпын деген қан соғып тұратын бала тәрбиелеуіміз керек. Оған 4 жыл жеткіліксіз, 6 жыл. 6 жыл. Ол әлемде. Екіншіден, мынау жаңағы Жапонияны айттыңыз, император Мейзидің 1879 жылы инспекциялық сапара шыққан екен Жапония елінде. Сонда бір инспекциялық сапардан кейін император Мейзи айтқан екен. Біз, менің байқағаным, ең алдымен алғаш уақытта Жапон елі түгелімен адам тәрбиесіне көңіл аударуымыз керек. Егер де біз ұлттың келешегін ойлайтын, бойында адами қасиеті мол жақсы адам тәрбиелесек, ол адам өзінің келешекте қандай мамандық алатынын, қандай деңгейде өзі анықтап өзі жасай алады. Түпкі мақсат адам тәрбиесі деген. Осы жердегі, осы жаңағы 6 жылдың ерекшелігі болып тұрғаны, бастауыш сыныпта бір мұғалімге жақын болатынын білесіздер ғой. 6 жыл бойы бір мұғалім негізгі пәндерді беретін болса, онда шынымен балада бір қалыпты даму болады. Әртүрлі педагогтың әртүрлі тәсілі баланы қанша дегенмен жалтақтау жасайды. Кейде балалар өзінің ортасына икемделетін жағдайға келгенде әрине, бұл бала үшін үлкен бірінші бір жақсы жағдай деп айтамын. Бастауыш мектепті біз ана тілі мектебі деп атаймыз. Біздің құрамсыз ба? Тіл мәселесі өте маңызды. 6 жыл бойы өзінің ана тілінде оқыту. Солай ғой. Әйтпесе біз 4-ші класстан кейін 4-ші класс емес, 1-ші класстан бастап ағылшын тілін енгіздік, орыс тілін енгіздік. Баланың рухани ақсауына осы тіл мәселесі өте қатты әсер етеді. Сондықтан мына осы елдердің барлығы бастауыш мектебін ана тілі мектебі деп қабылдаған, ұлттық тәрбие мектебі деп қабылдаған, соның арқасында ары қарай мықты тұлға қалыптасып, ары қарай өзі дамып отыр. Солай ғой. Тіл мәселесін де ұмытпауымыз керек. Бірақ ауыз сөзбен айтуға болады қорытындылап. Тіл мысалы қазақ баласына тәрбие қазақ тілінде берсе, ол сапалы тәрбие болады. Ұлттық тәрбие болады. Сондықтан біз тәрбиені мектепте білімнен ешқашан бөліп алып қарастырмаймыз. Сол уақытта маған сұрақтар қойғанда айтады қазақ тілі дегенде. Мен айтамын, біздің мақсатымыз мектептің тәрбие, білім және тәрбие. Бастауыш дегенде бірінші тәрбие, одан кейін білім деп айтуға болады. Әрине. Ал енді ұлттық рухани адамгершілік тәрбие қай уақытта ол баянды жақсы тәрбие болады? Ол ана тілінде белгісі. Сондықтан бала бастауыш мектепте қазақ баласы ана тілін жақсы меңгерсе, ана тілінде, онда ол ұлттық тәрбиені жақсы қабылдайды. Мен осы жағына біз бірақ қана дүние айтуымыз керек. Демек, білім берумен бірге тәрбие береміз десек, тәрбие негізінде ана тілінде берілгенде ол баянды тәрбие болады.
жақсы нәтижелі тәрбие болады. Сондықтан осы сұраққа келгенде жаңа тіл мәселесін айтқанда, ал мына дамыған елдер өзіңіз айтқандай, мысалы мен зерттеу жүргіздім, осы елдердің бәрінде бастауыш сыныптарда ешбір елде үш тіл оқытылмайды. Себебі үш тіл балаға үлкен психофизиологиялық жүк салады. Үш тілді қатар меңгеру балаға қиын. Екіншіден үш тіл оқыған баланың өзінің ана тілін терең меңгеруіне ол қалған екі тіл бөгет жасайды. Сондықтан мен мына кітабымда ұсыныс жасадым. Енді оны әлі қоғамда кеңінен талқыланып ойластырыла жатыр. Мен айттым, негізінде тіл оқытқандағы мақсат бала сол тілде сөйлеуді үйрету керек. Ал енді осы Астана қаласының балаларына, орыс қазақ балаларына орыс тілін сөйлеу үшін үйретіп қажет пе? Олар онсыз да орыс тілін өте жақсы біледі. Қазақстан барлық қалаларындағы балалар орыс тілін. Демек, бірінші сыныптан бастап біз мен жаздым. Талқылап сола келісімге келдік. Қазақ тілін, ана тілін оқыту. Үшінші сыныптан бастап ағылшын тілін оқыту, басқа шет тілді оқыту. Ал төртінші сыныптан бастап орыс тілін. Себебі орыс тілін бала онсыз да меңгерген. Әр бала келешекте орыс тілді маман емес қой. Орыс тілі маманы болмайды қой. Орыс тілін біз мектепте ол меңгергенде жақсы сөйлей алатын меңгерген деңгейге жеткізсек болды ғой. Демек оны соншама жыл оқытып, қазақ тілімен жарыстырып, қазір қазақ мектептеріне қажет емес. Жақсы. Енді Абай атамыздың да өзі баяғыда айтып кеткен формуласы бар ғой. Өзіміздің ұлы тұлғалардың айтып кеткен нақыл сөздердің өзі осы білімнің парадигмасы тұнып тұрған, бірақ ол сөзі баланы ең алдымен мейір шапағатқа. Одан кейін барып ақыл парасатқа дейді. Содан кейін барып шынайы білім мен еңбекке қалыптастыру керек деген сөз. Одан артық не керек? Яғни мейір шапағат. Ол бастауыш білім берді. Мейір шапағат дегеніміз ол тіл арқылы берілетін, ұлттық тәрбие арқылы берілетін нәрсе емес пе? Біз осы формуланы бұзып отырмыз деп ойлаймын. Бірден жаңағы ақыл парасат болған білім, ғылым, жаратылыстану, дүниетану, математиканың күрделі формулаларын енгізіп жіберді қой. Сондықтан бала дегенде мен ылғи айтамын, жалпы бастауыш білім беру баланың көңіл күйін саздайды. Домбыраны саздаған сияқты, домбыраны саздамай екі құлағын екі түрлі қып, бірін қатты бірін сәл кем бұрап деген сияқты, Қадыр Мырзалиев айтқандай, саздамай біз баланы ана ғылым білімге кіргізіп жібереміз. Осы жерде бар ғой, осы бастауыш сатыдағы баланың жағдайын айтып отырмыз ғой. Біз мысалы мектепке дейінгі жастағы баланы қамтимыз деп жақсы бір жетістіктерге жетіп келе жатырмыз. Ол қай жерде балабақша ашу деген нәрсе. Ең бірінші қол жеткізгеніміз әрбір мына жеке кешенді үйлер бар ғой, солардың жанынан балабақша ашу деген. Сондай балабақшалар қазір көптеп ашылып еді. Қазір сұраныс бар ғой, дегенмен туу болғаннан кейін сұраныс болады, бірақ бір мәселе шешілді. Осы тура осы тәжірибемен мен ойлаймын, бастауыш сыныпқа жеке мектеп керек. Әрбір сондай бір жеке құрылыс кешендерінің жанынан, ортасынан бәрібір ол жердегі условия бастауышқа сәйкес келе бермейді, тіпті партаға дейін деп айта аламын. Міне осындай бір жағдайлар да керек сияқты біздің алдағы уақытта. Енді ол біздің қолымыздан енді дәл қазір келе қоймас, идея есебінде айтылып жатыр. Шынында да шетелдің көпшілігінде бастауыш мектепке аса маңызды көңіл бөлінеді. Бөлек мынау қазір оқу ағарту министрі Ғани Бектайұлы бастама көтерді ғой, балабақшаның бәрі қазақша болсын деген. Иә. Осыған қалай қарайсыздар? Өйткені сұрада қаланады ғой бәрі. Өте керемет ұсыныс. Менің ойымша өте қолдайтын нәрсе. Қазіргі мен өзі көп адамдармен подкаст алдым, сонда мына орыс азаматтарының өзі қазақ тілін білгісі келіп отыр. Өте көп қазір, өзгерді заман, білгісі келеді, балаларын бергісі келеді, бірақ біз өзіміз соған қолайлы жағдай жасаймыз. Сондықтан бірте-бірте жаңағы ана тіліндегі бастауыш мектебі мемлекеттік тілді басым оқытатын, осыған баса назар аударуымыз керек сияқты. Енді Асқарбек Әбікенұлы, сіз жаңағы жүйелі және ойластырылған реформа дедіңіз, солай ғой? Осы екі сөз, жүйелі және ойластырылған дегенде ғылыми түрде ойластырылған болуға тиісті ғой. Соның бірі сіздің мына жаңағы монографияңыздағы көрсетілген барлық құраушыларын рет-ретімен өзің. Енді әр құраушының ішіне кірсек, ол бір тұңғиық, қаншама ішінде дүние жатыр. Оның барлығын ашу әрине ғалымдардың тірлігі, жалпы қазақ педагогикасында, педагогикасында керемет ғалымдары бар. Өкінішке орай
Біз осы өзіміздің ұлттық педагогикамызды, ұлттық қазақи тәлім-тәрбие қағидаларының негізінде ұлттық мектеп моделін әлі жасай алмай келе жатырмыз. Кеше кездесуде мен ашық айттым, біз кеңестік модельден шыға алмадық, одан шыға алмай жүргенде Кембридждік модельге кіріп кеттік, солай ғой. Сондықтан бізге ұлттық мектеп моделін жасайтын уақыт заман келген сияқты, өйткені жаңа мектеп мемлекет басшысы айтқан ұлттың жаңа сапасы тек қана ұлттық мектеп арқылы ғана қалыптасады деп ойлаймын. Осы тұрғыдан да жаңағы екі түрлі нәрсе, біріншіден мынау мазмұнды жөндеу және сол мазмұнды ұлттық құндылықтарға негіздеу. Асқар Бекабдин, келісесіз ғой? Енді мен жаңа тағы да айтам, жан жақты ойластырған, терең ойластырылған реформа соның астарында жаңағы негізгі мәселе ретінде өзіңіз айтқан дүние тұр. Соны өзіңіз тұр. Егер де біз мысалы мынадай жағдай болды. Бұл шетелдің де әсерлері бар. Ұлы Отан соғысында Америка Құрама Штаттары Жапон елін басып алды. Сонан кейін өзінің үстемдігін жүргізіп, сонда ең алғашқы айтқандар Жапонияның мектебіне американдық білім беру моделін, американдық стандарт енгізсек, сонда Жапон елінің халқы келешекте ол Америкадан қашықтамайды. Сол тәлім тәрбие алғаннан кейінгі жерде деген ой келді. Және де екіншіден, бір жағынан ол Американың білім беру жүйесінің, орта білім беру дамуына кері әсері де бар. Ал енді осы тұрғыдан алғанда, әр елдің өзіңіз айтқандай білім беруін, мазмұнын, білім беру реформаны сол елдің өзінің ғалымдары жасау керек. Керемет. Барлық дамыған ел, содан кейін Америка, Жапонның ғалымдары, зиялы қауым оны терең түсінгеннен кейін халық арасында үлкен ағартушылық жұмыстарын жүргізіп, 4-5 жылдан кейін Жапон елін өзінің жапондық білім моделін, жапондық мектебін қайтарып алды. Қазір сол жапондық мектеп әлемдегі ең озық мектеп. Енді бізге келетін болсақ, біз жаңа өзіңіз айта бересіз, үлгіні Кембридждің үлгісі деген. Мен тағы да айтам, жалпы біз жаңағы президентіміз айтқан орта білім беру жүйесінің реформа болғанда, соның ішінде ең бірінші тұрған мазмұн. Мазмұн болғанда жаңа ұлттық құндылықтарға негізделген мазмұн. Біз білім бірінші сыныптан бастап білім мазмұн жасай отырып, осы барлық әлемдегі мына дамыған елдердегі олардың қалай жақсы білім берді деген жұмыстарында қадағалай отырып, бірақ қазақстандық ұлттық негізге негізделген қазақстандық білім моделін жасауымыз керек. Қазақстандық білім мазмұнын жасауымыз керек. Сонда біз дамимыз. Онда біз жылдам дамимыз. Өйткені біздің қазақ халқы шыны керек. Мен әлемнің көп елдерінде болдым, дарынды халық. Өте дарынды, білімге, ғылымға дарынды халық. Екіншіден, жаңа өзіңіз Абайдың сөзін айттыңыз, мен Абылай ханның сөзі есіме түсіп тұр. Бабамыз Абылай ханның айтқан сөзі бар. Біз білекке сенген заманда ешкімге есе бермедік. Білімге сенген заманда қапы қалып жүрмелік. Тамаша айтылған сөз. Енді керемет дүние ғой. Ал енді сонда сол кісі білген ғой. Алдағы уақыттарда негізгі халықтың жағдайын, мемлекеттің жағдайын білім деңгейі көтереді. Ал білім деңгейінің түп негізінде тәрбие деңгейі бар. Сондықтан біз міндетті түрде жастарымыздың тәрбие деңгейін көтеруіміз керек. Ұлттық рухани адамгершілік тәрбие мәселесін көтеруіміз керек. Сол уақытта адами капитал көтеріледі. Және де жақсы рухани адамгершілік тәрбие алған азамат өзінің келешектегі жолын өзі табады, өз еліне еңбек ететін болады. Жақсы. Бижан Құрманғалин, қосатыныңыз бар ма? Жалпы біз айналып келгенде осы әңгімеміздің соңы, енді уақытымыз таялып келеатыр. Сол Қазақстанның білім беру жүйесінің ұлттық моделін жасау туралы, оған жаңа сіз түйінді сөз айттыңыз, Асқар Бекабдинұлы, оны қазақ педагогтары, қазақ ғалымдары жасау керек. Біріншіден ол жүйе ғылымға сүйену керек, және қазақ ғылымына, қазақ педагогикасына сүйену керек. Біз ана басқа елге елеңдегенге
әуеспіз. Оның нәтижелері қазір көрініп отыр. Мына нәтижелердің бәрі көрініп отыр. Сондықтан осыған жасайтын өздеріңіз сияқты ғалымдар, міне дайын монографиямыз, ана тәрбие бойынша да бүгінгі уақыт жетпеуіне байланысты көп нәрсе айтылмай қалып жатыр. Асқа бүкіл сіздің еңбектеріңіз өте көп. Ал енді сізді тыңдайтын, сізді түсінетін, Бижан Құрманғалиевна, сізді тыңдайтын, сізді түсінетін, сіздердің айтып отқан осы біз айтып жүрген мәселелердің бәрі, әсіресе мына ұлттық құндылықтар мәселесі қазір үлкен бір даулы демей ақ қояйын, бір шешілмеген түйінді мәселеге айналып жатыр. Біз өзіміздің ұлттық құндылықтарымыз әлі күнге дейін түсіне алмай жүрміз, айыра алмай жүрміз, оны білім мазмұнына енгізудің жолында. Ал бұл жерде таза ғылыми негізделген осы ұлттық мүддені ойлаған азаматтар бас қосып бірлесіп осы жүйені жүзеге асыру керек сияқты. Әрине 12 жылдық білім беру жүйесі ол алдағы мынау стратегиялық мәселе деп есептейміз, одан кетуге болмайды. Ал қазіргі 11 жылдық білім берудің мазмұнын біз тез арада түзеуіміз керек. Оған жаңағы ұлттық құндылықтарға негізделген және ғылыми негізделген өзгерістерді енгізуге тиістіміз. Сондықтан құрметті Асқарбек Қабыкенұлы, осы уақыт бөліп осы хабарға қатысып өзіңіздің мынау ой пікірлеріңізбен бөліскендеріңізге үлкен рахмет. Сіз ылғи да осы бейжай қарамай барлық жерде осы мәселеде айтып жүресіз. Бижан Құрманғалиевна, бәріміз бірлесіп осы бағытта жұмысымызды атқара берейік. Енді біздің арамызда жас ғалымдар бар, оларды да өткенде тыңдап қарадық. Тамаша тамаша жастарымыз өсіп келе жатыр. Мынау шетелдік модельдерге елеңдемейтін біздің ұлттық өзіміздің мүддеміз тұрғысынан қарайтын тамаша азаматтар бар екенін көріп отырмын. Сондықтан солармен бірлесіп отырып алдағы жұмысымызды жалғастырамыз деп ойлаймын. Енді мынау өзіңіздің тамаша оқулықтарыңыз, оқулық емес монографияңыз бар, иә, солар туралы. Сіздердің енді мынау білім арнасы ғой. Білім арнасы медиа платформасы. Бейнелі білім платформасына мен мынау еңбегімді сыйлайын. Еңбектеріңіз жемісті болсын. Мен осы білім арнасы медиа платформасынан жұмысына көп табыс тілеймін және де одан зор жақсы бір нәтижелер күтемін. Рахмет. Екінші жаңағы сізге тапсырайын. Рахмет. Екінші айтылмай қалды деген мынау ұрпақ тәрбиесі құндылықтар негізі деген 3 томдық еңбек, үлкен еңбек. Бұл еңбекті 40-ға тарта ғалымдармен бірге практик психологтар, әдіскерлер, методистер бірігіп жасаған болатынбыз. Бұнда бірінші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа шейін сабақтан тыс уақытта класс сағаттарын өткізгенде, сынып сағаттарын өткізгенде қолданады. Қолдануға 6 бағыт бойынша тәрбие беруге негізделген 14 әдістемелік нұсқау. 14 әдістемелік нұсқау. Бұл бекітілді, ұсынылды. Сондықтан министрлік тарапынан осыны да сіздердің қолдауларыңызға тапсырамын. Арада тұру ыңғайсыздау болып отыр, әйтпесе. Құрметті қадірменді көрермен, білім арнасы медиа платформасында ой қозғау подкастында бүгінгі қонақта болған Қазақстан педагогика ғылымдар академиясының президенті, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, педагогика ғылымдарының докторы, профессор Асқарбек Қабыкенұлы Құсайын мырза және бізбен бірге қонақта болып осы хабарды жүргізуге үлес қосқан интеллектуал академиясының президенті, үлкен әдіскер ғалым, оқулық авторы Егенбаева Бейжан Құрманғалиқызы. Рахмет. Назар қойып тыңдағандарыңыз көп рахмет. Білім арнасына жазылып пікір қалдырып ой бөлісулеріңізді сұраймыз. Көп рахмет. Аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.